Сәлем достар, қалайсыздар? Біздер бүгін Фатимош екеуміз нағашыға да пранковать етеміз. Еще ан жақта деген аруа, ару емес, Інжу бар, и Медикош бар, и нағашы бар. Әкеге пранк жасаймыз. Супер пранк болады. Біздер оны қорқытамыз қазір. Қалай қорқытамыз? Ана диванның астына кіріп кетеміз де, астына шығып, гу дауыс шығарамыз. Иә, сөйтіп мяу, бірдеңе, бірдеңе, бірдеңелер шығып, қорқытамыз оларды. Давай, кеттік. Фатимош, кір ішіне, жайлап кір де, көрінбейтін қылып до конца. Подушканы жерге. Подушканы сенің үстіңнен жауып тастаймын, иә? Сосын қазір, ойбай, қайда подушкасы? Бісміллә, өйстіп қояйын. Нормально, да? Да. Нормально тебе? Так, дауысын жайлап шығарып көрші. Мяу, бірдеңе, аф, бірдеңе. Ага, давайте, мен қазір шақырып келемін, иә? Әке, ана жақта деген бар ғой, мен диванда отыр едім, бір дауыс шығып жатыр, білмеймін, қорқып жатырмын, астына не кіріп кеткенін. Жүрші. Не кіріп кетеді? Білмеймін. Өзің өзің қорыққанға қос көрінеді. Жоқ, шынымен де айтамын. Жүріңдерші, қарайық, сендер де жүріңдерші. Мына бәрі отырып алып, маған Не сенбейді. болды, Жико? Шын айтып тұр ма? А? Мен не өтірік айтып тұр емес, бірдеме бірдеме шықырлайды, дауыс шығады Қай еще. жерде? Ой, өзі шығармайтын жоқ, жүрші. Жүріңдерші. Қатты. Маған сенбейді, өздерің жүріп қараңдар ал, Қайсы сенбейсіңдер. маған берші, мына қолымдағы. Не болды? Мына жақта бірдеме жүр ме, не? Қойшы. А? Көрдің бе? Бірдеме дауыс шығып жатыр ма, не? Қайсы мына жерге отырып қарайын? Қайсы мына жерге жатып қарайын, өздерің шығар, құлақтарың естіліп жүрген. Ей, не? Не болды? Әне, әне, қарашы. Қайда? Әне. Шынымен де жерім кетті ғой. Не бар мына жерде? Кәдімгідей тұрсын дейді. Қарашы. Мысық шығар, Мила жүрген жоқ па? Жоқ, құрсын, Мила ана жақта жатыр. Точно ма? Иә. Иә, Медикош? Не жатып сен бірдеме алып келген жоқсың ба басқа үйдегі мысықты? А? Сіздің үйдегі мысық емес пе келген? Ал. Қорқынышты екен, иә, иә, шынымен де. Міне, мына жер. Иә? Аяғын тістей алмасын. Ойбай, мен қорқамын. Қайсы сен отырып қалсын, Жико? Медикош, отырып қалшы. Ойше, ну. Әй, не болды? Ашық қарағанда астында. Қазір мынаның астын қарайыншы, Бетіне қайсы. шауып кетпесін. Қайсы мынаның ішінде не бар? Астында. Болса, мә, астында кәмпит жеп тастаған, ский кәмпиттің қағазы жатыр. Ма, қыздар, кәмпит жепсіңдер ғой, сендер тығылып, айтпай. Асты шаң-шаң болып жатыр. Астында ештеңе жоқ мынаның. Өздеріңе. Е? Шынымен де қайдан шығады ал, астында ештеңе жоқ. Мысық. А? Мысық па? Жоқ, мысық емес. Білмеймін, қазір ана жақтан не алып келіп қарайыншы. Астын бүйтіп шұқып қарайтын бірдеңе бар ма? Ар жағында бірдеме жатқан шығар. Қазір барып швабрды алып келіп астын қарамасақ әйтпесе. Мыналар деген әлде бірдеңе кіргізіп қойып өздері білмей жүр ғой не кіргізгендерін. Швабраменен қазір іздеп көрейін, астын бәрін қопарып. Басқа не бар ол жерде? Мә, Гүліке, мынаумен қарашы сен ал. Мен қорқамын, өзің қара. Е? Қорқамын дейді, жынды ма? Сен қорықпайтын батыр едің ғой. Мына қара, кәмпиттің қағазы жатыр. Мына қара, мына жерде бірдеме ойыншықтар жатыр. Бірдеме болса, өлтіріп тастарсың ана мен. Ой, жайлап, жайлап. Енді не жатыр екен, қарамаймыз. Жайлап істе. Е? Ужас. Ужастик емес па? А? А? Қазір шықсақ қашамын әйтеуір сендерді. Не ол? Дикөш, не ол? Сендерді бінтиіп жіберемін де өзім қашып кетемін. А? Ізде қараңдар енді өздері, мен қайдан білемін. Қорқып, сені шақырып тұр ғой көмекке. Мен де қорқамын. Сен Гүлге, сен қорықпайсың, өзің қара, ізде. Или басқа бірдеңемен астын шұқып қара. Ей, шұқып екенін мен өзім қорқамын, мен өзім істеп көрші. Мен жаман қорқамын ғой, қорқақпын ғой, білесің бе? Сен өзің батырсың ғой, ізде шық бар, қарашы өзің. Менде көш бар, бәрін үшін. Басқа бірдеңемен қарашы ана, или диванды бүйтіп қопарып тастайсың ба, астын қозғайсың ба? Ей, қасымда тұршы ана. Сендер мысық па, күшік па бірдеме алып келгенсіңдер ғой. Сол қайда қойған білмей жүрсіңдер ғой. Бірақ күшікті адам үйге кіргізе ме итті? Мысық қой. Мысық емес па? Сен Жука шығар, сен Жука бірдеме алып келсің дейді. Жоқ, мен ештеңе кіргізген жоқ. Енді қара, үйде осылармыз ғой, басқа кім бар үйде енді? Не кіргізген? А? Үйде алып келген жоқсың ба? Ой, точно, шыныңды айт, Медикөш. А, Айтып қой, нетіп тұрған жоқсың ба, біртүрлі андай ұялып тұрған жоқсың, мысықты әкеліп қойғасын. Не істейміз енді? Енді білмеймін, тапшы өзің үлкен мен. Мен білмеймін ал ештеңе. Так, что-то бір сағат өтті, мыналардікі қарап келейін не істегендерін. Олар бар ғой, мысық кіргізіп алып айтпай жүрген шығар. Бірақ анау мысықтың дауысы емес. Что-то шынымен де бір қорқынышты бірдеңе болып жатқан жоқ па? Не істедіңдер? Ал ана жерге отырып жатыңдаршы, ал ұйықтамайсыңдар ма не бүгін не? Жоқ, қайда? Жүк әйел қарап жатсың басын қопарып. Мен де жерім кетті ғой, сен түгіл. Шынымен де мына жақта қорқынышты, бірдеме бар емес пе қорқынышты? Сонда түнде ұйықтадыңдар ғой мына жақта. Мына жақта кім ұйықтады түнде? Екі қыз ұйықтады. Арука мен Жүка ма? Жоқ, біздің жақта. Мынау не пакеттің жерінде не? Пакетіміз? Мыналардың сменный ғой. Ой, школға бірден ішінде бірдеме бар ма, шошып кеттім. Енді не істейсің? Бүгін қалай ұйықтайсың мына жақта? Мына жерде домовой бар шығар. Е, қой, қой, құдай сақтасын. Жаман сөз айтпа. Тақылады ма тағы да? Ужас. Қой. Денем отыр. Мен кеттім, мен кірмеймін бәрі. Қараймыз ғой. Өздерің қараңдаршы. Басқа жақтарда бәрі әйтеуір тыныш па? Иә, тек қана мына жерде. Неше көрші? Тағы отыр. Мына жерде түнде екі қыз ұйықтап шықты. Мен де қорқайын дедім я шынымен де. Зерім алдым. Зерім кетті ғой кәдімгідей қумашы. Я шынында қалай қорықтым? Мен дұрыстап тұрып қараймын ал. Не болды? Қарайын ба? Жоқ, өзім қарайын қазір. Чет мына жерде. Қай жерде? Қойшы, мына таяқты берші маған. Үйдегілердің бәрі осы жерде жүр, қасымда жүр. О, көпшік. Көпшік қазір. Көпшік. Бісміллә. Фатимош! Айтпақшы, үйде мен Фатимош бар екен, ұмытып кетіппін ғой. Бәсе бәрі қасымда жүр. Сен соны білмейсің, Фатимош бар екенін ұмытып кеттің, білдік соны, сосын саған пранк жасадым. Жаман қорқыттың ғой. Мына жерде неше сағат отырдық. Көп отырды ана жерде бұршақ, біздер екеуміз білдік, саған пранк жасауға. Сендер білдіңдер ме? Сендер білдің бе? Мен де көрші. Жоқ, бізге вообще айтқан жоқ. Айтқан жоқ? Иә. Екеуміз. Сонда кімге пранк жасау үшін сен? Саған. Маған. Мәссаған, үшеумізге пранк жасап жүрген. Үшеуіңе пранк жасадық. Солай пранк жасағанмын ғой да, осыны ертең саған вообще жесткий пранк жасаймыз. Көресің ғой. Көреміз. Давай ма, әйтеуір, ренжімейсің. Мен шынымен де ойлап қалдым бір, мысық әкелді ма, күшік әкелді ма, не болып кетті мынау. Өңше білдіртпей жүргенім ғой бүйтіп. Ой, өздері бірдеме істеп жүргенше, бірақ шынымен де қорқып, не бар екен деп түртіп қалдым, вообще зәрем кетті ғой. Қарап тұрғанда қорқып тұрсың. Ал жақсы достар, видеомыз ұнап жатса, біздерге лайк басып, пікірлеріңізді жазып қойыңыздар, иә ма? Бізде бүгін мінекей видеоға қатысушылар көбейді. Бізге қонақ келді Фатимош деген Ақтөбеден. Медикош бар мінекей. Шик, күшті, күшті. Күлкі, смотри, бәріміз саған жабыламыз. Бәрі маған жабыласыңдар ма? Давай, давай.